Балалардың ой өрісін, шығармашылық қабілетін, зияткерлік дағдыларын ойын арқылы дамыту маңызды мәселе. Мектепке дейінгі білім беру ұйымдарында осы мақсатта кіріктіріліп ұйымдастырылған іс-әрекеттер бағдарламасы жүзеге асырылуда. Жетіқазына балабақшасында өткен қалалық әдістемелік семинарда жаңа жүйенің тиімді тұстары айтылып, тәрбиешілер өзара тәжірибе алмасты. Kırıktırılıp ümdastırılgan sərketler bağdarlaması jana oku jılından bastap koldansızqa engizildi. Mamandar bul jüye balalardın şarmaşılı kabiletini damıtuda, orta men aralasuğa, özün erkin ustauğa ülken mümkündük beret deydi. 2022-2023 oku jılında şarmaşılı jene balalardın ziyatkerlik, zerttevşilik dağıların kalıptastıru maqsatında Jetiqazına jeke bala bağışasında әдістемелік семинар өткізіліп отыр. Семинардың негізгі мақсаты биылғы оқу жылында мектепке дейінгі білім беру ұйымдарындағы кіріктірілген ұйымдастырылған әрекеттер, жаңа бағдарлама, жаңа стандарт, жаңа үлгілік оқу жоспары бойынша тәрбиешілер ойын әрекеттерін іске асыру барысында өз тәжірибесімен бөлісуде. Семинар барысында 6 топта кіріктірілген ұйымдастырылған оқу бағдарламасы бойынша сабақ өткізілді. Яғни бала сабақ барысында бұрынғыдай бір ғана әрекетпен айналысып отырмайды. Ойын арқылы сурет салу, құрастыру, жапсыру, қоршаған ортамен танысу секілді бірнеше жұмыстарды қатар істей алады. Биылғы оқу жылында барлық оқу қызметтерінің барлығы ойын түрінде өту керек, ойын түрінде кіріктіріліп өтіп жатыр. Балаларды әрине біз балаларды ойын арқылы дамытамыз, ойын арқылы балаларды біз жетілдіреміз. Біз дамытамыз. Балалар үшін ойынның тиімділігі қызығушылықпен орындайды. Әрине, ойынға, ойыншыққа деген балалардың сұраныстары өте керемет. Балаларымыздың барлық дағдылары осы ойын арқылы дамиды. Оны дамытатын, оны іске асыратын біздің осындай педагогтарымыз. Семинарға номері 4-ші әдістемелік аймақ бойынша балабақша меңгерушілері, әдіскерлер мен тәрбиешілері қатысып, өзара тәжірибе алмасты. Осы балабақшада мінекей бірінші рет ұйымдастырылып жатыр, кіріктірілген іс-әрекеттер, соларды көрдік. Тәрбиешілер жақсы дайындалған, істеген көнекліктерінің барлығы жаңағы балаға тартымды. Балалар қолымен өздері ұстап көріп, өздері жаңағы сол нәрсе туралы өздерінің пікірлерін айтып жатыр, зерттеулерін жасап жатыр. Маған өте ұнады. Жан жақты дайындалған, шығармашыл, ізденімпаз. Балалар да осы ұйымдастырған іс-әрекетке, ойын іс-әрекеттеріне өте жақсы қатысып, белсенділік танытты. Тәжірибе алмасты. Үйренеріміз өте көп. Мұндай әдістемелік семинарлар алдағы уақытта басқа бөбекжайларда өткізіледі. Себебі мамандардың біліктілігін арттырып, жаңа бағдарламаны игеруі маңызды. Әкімде Жолтаев, Айбек Қаржубай, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.